Познакомьтесь с письмом предупреждения, мы вызываем полицию. Мен Қазақстанда қазақша қызмет алғым келеді. Бұл тамыздың 14 күні Air Астана ұшағы бортында болған оқиға. Астана Алматы бағытында ұшқан рейсте Оғыз Доған есімді түрік азаматы бортсеріктен қазақ тілінде жауап беруді талап етіп, қауіпсіздік шараларын орындаудан бас тартады. Кейіннен шетелдік азаматқа бұл қылығы үшін айыппұл да салынады. Бұл жағдай әлеуметтік желіде қыза талқыға түсіп, жанжал сотқа дейін барған. Оғыз Доғанды жақтаушылар көбейіп, оның мүддесін қорғауға отандық заңгерлер кірісті. Доғанның адвокаты Абзал Құспанның сөзінше, Air Астана компаниясы еліміздегі бірнеше заңды өрескел бұзған. Біздің енді Air Астана басшылығының алдына қойып отқан талаптарымыздың қатарында қазақ тілін қорлаған үшін қазақ халқы алдынан кешірім сұрау. Ол енді Оғыз Доғанның және бір топ тіл белсенділерінің талабы. 14 тамыз 2017 жылы қызмет көрсеткен бортсеріктерді егер мемлекеттік тілді меңгермегендігі анықталған жағдайда қызметтерінен босатуды. Профильді өздерінің заң авиация туралы заңының өзі міндеттеп отыр. Еркін меңгеруге міндетті дейді қазақ тілін. Одан кейін жерде тұтынушылар құқығын қорғау туралы заң талаптары бұзылып отыр. Одан кейін жерде тілдер туралы заң бұзылып отыр. Оғыз Доғанның шетелде жүруі себепті сот ісіне қатысты мәселенің бәрін оның қорғаушысы өз міндетіне алған. Түрік азаматы бұған дейін сот отырыстарына келіп қатысыпты. Алайда соңғы процесте Түрксіб аудандық соты бұл істі қараусыз қалдыру туралы шешім қабылдаған. Талапкердің қолы қойылған хаттың көшірмесін тіркеген, бірақ та бұл хатты жауапкерге тапсырған туралы талапкер сотқа дәлел келтіре алмады. Сол себепті дауды сотқа дейін реттеу тәртібін сақтамаған үшін және осы тәртіпті қолданудың мүмкіндігі әлі бар деп сот санап, аталған талап қою арызын қараусыз қалдырды. Құзырлы орынның мұндай ұйғарым шығаруына Оғыз Доған тарапының компанияға ресми түрде арыз түсірмегендігі себеп болыпты. Бірақ адвокат Абзал Құспан Оғыз Доған бұған дейін өз талап шағымын жолдағанын айтады. Тіпті оның электронды поштасына компаниядан жауап хат та келген көрінеді. Алайда бұл хат ресми түрде тіркелмей қалған дейді қорғаушы. Ал Air Астана компаниясының адвокаты Гауһар Сәлімбаеваның сөзінше, арызданушы тарап хатты ресми түрде жіберу керек. Бізде ешқандай хат ресми түрде жолдаған жоқ. Бүкіл Air Астана компаниясының кеңсесін қарастырдық, қарадық. Не электрондық почтамен, не жай почтамен, не кеңсе арқылы олар ресми түрде ештеңке жіберген жоқ. Оғыз Доған айтып отқаны, біз бұқаралық ақпаратқа жаздық, мынандай сайтқа жаздық деген ол дәлел бола алмайды. Бізге заң бойынша ресми түрде олар хат жолдау керек. Сол хатты біз қарастырып, оған жауап беруіміз керек. Енді шетелдік азамат Air Астананың үстіне осы іс бойынша қайта арызданбақ. Олар арыз талапқа 10 күннің ішінде жауап алуды көздеп отыр. Ал моральдық шығын ретінде 1 теңге талап еткен. Мұны олар символикалық сома деп түсіндірді. Себебі тіл құндылығы ақшамен өлшенбейді дейді. Назген Байтілес, Ескендір Тоғызбаев, Алматы телеарнасы.